Алдымен менің қолымдағыдай бума-бума қағаздар келеді. Сосын мынадай алып трактор аулаға кіреді. Егер қағазда жазылған ақпаратпен танысқан адамдар болса, олар бұл трактордың не үшін келгенін түсіну керек. Сіз тұратын үй сүрлет деген сөз. Әкімшіліктің бұл әрекеті бас жоспарға сай жасалуы тиіс әрине, бірақ сүрлетін нысанның өтеуіне келгенде тараптар өкпелесіп қалады. Қожайын қомақтырақ сұрайды, ал мемлекеттік орган өкілі бағалауға қарай баға ұсынады. Міне осы тұстан талас тартыс басталады. Өкінішті жағдайлармен ұласып жатқанын өздеріңіз естіп біліп отырған шығарсыздар. Осы орайда тілшіміз Сапарғали Қанат сүру мәселесіндегі сүреңсіз тұстарды түгендеді. Бұл Астана қаласы оң жағалаудағы Сембинов және Абай көшелерінің қиылысы. Мұнда бұған дейін екі қабатты үйлер болған. Қазір жаңа саябақтың құрылысы қызу жүріп жатыр. Жергілікті тұрғындар әр тартып, әкімдік қызметкерлері бер тартқандағы тартыстың нәтижесі осы. Алдағы уақытта да мұндай келіссөздердің әлі де болары анық. Өйткені бұл маңдағы көптеген ескі ғимараттар қаланың бас жоспары бойынша сүрілу керек. Қала басшысы сүрілген үйлердің орнына 19 саябақ салынатынын айтқан болатын. Ал оның оны осы жылы аяқталады деп күтілуде. Бұрынғы мына жерде ескі үйлер болған, екі қабаттық. Соларды қазір алынып, орнына саябақ салынып жатыр. Енді бәрі халық үшін істеліп жатқан жағдай ғой. Жалпы құрылыс ауданы енді 12 мың шаршы метрге жуықтас. Құрылыстың біту мерзімі осы алтыға келе жатқан қараша айының біріне сәйкес болады. Енді Алла қаласа, енді ертерек бітіруге тырысамыз. Қазір біз өзіміздің жұмыс кестемізді бір айға озып істеп жатырмыз. Мәселен, мына қабырғасы опырылып, белі балшыққа батқалы тұрған үйлер де сүріледі деп күтілуде. Брусиловский көшесінің тұрғындары әкімдік тарапынан бір-екі рет ескерту келгенін және жағалаудағы көп қабатты тұрғын үйлерге көшірілу мүмкін екенін айтты. Дегенмен әлі де ештеңе анық емес. Ал бұл Кенесары көшесі бойы, мұнда да саялы саябақтың құрылысы жүріп жатыр. Бұрындары осы маңда да екі қабатты ескі тұрғын үйлер болған. Мұнда екі ташқа үйлер болған, ескі үйлердің бәрін бұзып тастап, мұнда жаңадан тыным бақ салынып жатыр жастарға. Мұндар халық үшін, жастар үшін. Мұнда жастар ойнайтын, кішкентай балдар ойнайтын алаңшалар болады. Екі айдың ортасында уже жұмыс бітіледі, тапсырылады. Ескіні жөндеймін дегенше есің кетеді деген осы болса керек. Расында да оң жағалаудағы сұрықсыз нысандар көзге сүйелдей боп көрінеді. Сондықтан осы олқылықтың орнын толықтыру мақсатында әкімдік тұрғындардың келін өкпе, кемпір назына қарамай сүру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бір қарағанда ескі үйді жаңа үйге алмастыру тұрғындарға да тиімді ұсыныс екенін айта кету керек. Дегенмен мұнда да кейбір келеңсіздіктердің барын естен шығармаған жөн. Ал оның ақ қарасын алдағы уақытта айтатын боламыз.